Басеке? Иә? Не, айлық жөнінде сөйлесейін деп едім. Кешіктіріп жатыр ма не? Жоқ. Енді? Мына қасымдағы Досбол екеуміз білесіз ғой? Иә. Екеуміз бір универді бітірдік. Диплом тап бірдей алдық. Енді жұмысқа да бірдей кірдік қой енді, білесіз. Соза бермей нақтысын айтшы. Басеке, Досбол екеуміздің жасап жатқан жұмысымыз бір. Бірақ неге оның айлығы 150 мың теңгеде, ал менікі 100 мың ғана? Түсінікті. Анау жерді қазып жатқан тракторды көрдің бе? Қайсысы, анау ма? Иә. Иә. Не істеп жатқанын біліп келсең, айлығыңды көтеремін. Болды ма сонымен? Болды. Болды қазір. Алло. Иә, кабель күтіп отырмыз, алып келіңдер тез. Басеке. Иә. Ана трактор жерді қазып жатыр екен. Сал. Жерді қазып жатқанын өзім де көріп тұрмын. Не үшін қазып жатыр? Білмедім оны. Қаз біліп келе саламын ғой. Е, Мұрат. Ау, Басеке. Жігіттерді алып келесі объектіге бара беріңдерші. Болды. Адам жетпей жатыр. Жігіттер, давай жиналамыз. Басеке. Анау труба жүргізіп жатыр. Қандай труба? Оны сұрамадым оны. Қазір мен біліп келе саламын. Жарайды, ұлан. Болды, бармай ақ қой. Жарайды. Досбол. Ау, Басеке. Бері келші. Бері келсей. Иә, айта беріңіз. Анау жерді қазып жатқан тракторды көрдің бе? Иә. Не істеп жатқанын біліп келші. Болды. Екеуің бір универде оқыдыңдар ма? Бір универ былай тұрсын, бір группада оқығанбыз екеуміз. Басеке. Иә. Қазып жатқан Кемпи құрылыс компаниясы екен. Қазуды бүгін бастапты. Су құбырын жүргізбекші екен. 3 ай шамасында бітіп қаламыз дейді. Басы мына Қазыбек би көшесінен бастап, аяғы мына Болды, рахмет. Қалай? Енді түсіндің ба? Ой, Басеке, енді бәрін біліп кел деп айтпадыңыз ба маған да енді ол? Ұлан, сен олай қателеспе. Досбол екеуіңе бірдей тапсырма бердім. Жоқ, дұрыс қой енді, бірақ толық бәрін біліп кел деп айту Ақымақ бас екі аяқтың соры деген. Сен Досболмен оқыдың ба? Америкада оқыдың ба? Мәселе онда емес. Маңыздысы қалай оқыдың? Міне сонда. Басеке, тағы бір шанс беріңізші. Асханадан барып шай алып келші. Болды, қазір. Басеке, не болып жатыр? Мына жігіт кім болады саған? Досым ғой. Досым дейсің? Досың сен туралы біраз қисық әңгімелер айтып жүр ғой. Қойыңыз. Иә? Қателесіп тұрған боларсыз? Жоқ, сен туралы айтты. Ол менің жан досым ғой. Білмеймін, өзің біл. Мүмкін емес. Басеке, шай жоқ екен. Асхана ашық тұрған жоқ па? Ашығына ашық тұр ғой. Ремонт жүріп жатыр екен. Ақыры кіргізбейді ғой дедім да. Қайтып келе салдым бері қарай. Досбол, сен алып келші шайды. Жарайды. Бәрі ремонт болып жатыр ғой, бармай қой. Досбол қандай жігіт? Жақсы. Досым ғой. Досым дейсің? Досың сен туралы біраз әңгімелер айтып кетті ғой. Қойыңызшы. Иә. Не дейді сонда? Білмеймін. Ұнамады айтқан сөздері. Қой, бәрін айтып қойды ма не? Білмедім. Бірақ жаман айтты. Негіз бар ғой, Басеке. Өзіміз болып қалдыңыз ғой. Ашығын айтайын. Бұл бар ғой, таза жағымпаз ғой негіз. Өзіне плюс жинау үшін досын сатады. Мен артынан жамандағанша бетім айтпай ма кеп? Дұрыс емес қой. Айтыңызшы, Басеке. Соны айтам да? Таза шакал екен бар ғой, Әйтпесе бір универде оқыдық. Бір жатақханада жаттық. Бір нанды бөлісіп жеп жүрдік. Еще менің көп айлық алады, жағымпаз десе. Бүгін мақұл мен жамандады ма, мен үндемей қояйын. Бірақ ертең бұл сізді де жамандайды. Универде жүргенде сондай тұғын. А, бәсе? Неге берілген тапсырманы орындап келе береді десем? Міне, Басеке. Шайды қайдан алдың? Асханада ремонт болып жатыр еді ғой. Иә, ремонт болып жатқаны рас. Сол жерден шайнек пен бокалды алдым да, артындағы дүкеннен қайнаған су құйып алып келдім. Ұлан, енді түсінген шығарсың, айлықты не үшін аз алатыныңды. Жалқауға жолықсаң, сылтаудың астында қаласың деген. Так, былай болады. Ұлан, бүгіннен бастап қызметің бір саты төмендеп, қарапайым жұмысшы боласың. Айлығың 80 мың теңге. Дос болдық ше. Өзің айтқан шакал досың, енді сенің бригадирің болады. Айлығын 200 мыңға көтеремін. Түсінбедім, Басеке. Кім шакал? Ұлан, дос деген бетке айтады. Қалғанын өзің түсіндір. Түсіндіргенде мен жай әзілдеп айттым, Досик. Ай, досым ай. Не дейін саған? Ақылды болу төзімнен, ақымақ болу өзіңнен деген. Барыңа қанағат қылсайшы. Досик, кешірші мен.